ел аузында Талды бейіт немесе Төре там деп аталған бұл қорым Алаш қайраткері, Алаш партиясының төрағасы, Алаш Орда үкіметінің төрағасы Әлихан Бөкейхановтың ата-бабалары, бауырлары, аналары жерленген қорым. 1901 жылы Әлекеңнің өзінің әкесі Нұрмұхаммед қайтыс болады. Ол кезде Әлекең омбыда қызметте жүрген кезі. Жазда Әлекең арнайы келіп, мына жердегі топырақтан атпен айдатып, қырман менен мына балшықтың бәрі құйғызған. Мына бетке пайдаланылған кірпіштердің құрамында қиыршық тастар қосылған. Сол сияқты қарасаңыздар, осы өңірде өсетін шиелерді турап, оны мына балшыққа қосып құйған. Сондай әдістермен құйылған кірпіш міне бір ғасырдан астам уақыт сол қалпында сақталып тұр. Бисмилляхиррахманиррахим. Мынау жаңағы үлкен қорым Әлихан Бөкейханның ата бабаларының жатқан жері. Әлихан Бөкейхан Санкт-Петербургтың орман институтын, императорлық орман институтын бітірген. Иә, сол кездерде әкесі Нұрмұхаммед қайтыс болып, ол кісі топырақ салуға келе алмаған. Тура осы әкесінің мына басы, осы басына әкеліп Бразилиядан өскен үлкен бір талды алып келген тұқымынан, бұл жерге тұқымынан орнатқан осы жерге. Сол тұқымынан мінекей үлкен зәулім ағаш болды. Адамның құлаш жетпейтіндей, өйткені қарағаш деген ағаштар өте нәзік болады. Мынау бірақ Бразилиядан әкелген үлкен ағаш. 108-109 жылдай уақыт мінекей. Әлі де жапырағын жайып өсіп тұрған ағаш. Мінекей өзім, мен өзімде орманшымын, орманшы болғаннан кейін жаңағы айтып отырмын. Мына жерде мінекей Әлекеңнің, Әлихан Бөкейханның әкесі Нұрмұхаммед, оны ел арасында Мұхан деп айтқан, сол кісі жатыр, мына жерде әскен деген бауыры жатыр, ана жерде анау жерлерде жаңағы шешесі бегім жатыр. Әлекеңнің Смахан деген інісі болған, өзінің бірге туған інісі. Сол Смахан ағамыз, әкеміз Әлекеңнің сүйегін көп іздеп таба алмай, қайда жерленгенін білмей, содан жаңағы өзінің шешесінің бейтіне, шешесінің жанына Әлекеңнің терісінген жаңағы бас киімін жерлеген деп естіп жатамыз. Ай, бауырым, ай, осы қайтейін енді осы жерде, туған жерден. Топырағың бұйырмады, бауырым. Ең болмаса осы есінген тымағыңды жер қойнауына тапсырамын, бауырым. Бірінші тұрған көктас 1905 жылы Тәтіханға арналып орнатылған. Бұл сұлу жәди әріпменен арабша жазылған. Мұны Самарқаннан Әлекеңнің өзі анаты орнатқызған. Мынау көктас Мырзатайға, үлкен әкесі Мырзатайға орнатылған. Ал мынау көктас өзінің әкесі Нұрмұхаммедке арналып орнатылған. Мынау тасты 1961 жылы Әлекеңнің кенже інісі Смахан өзі құйғызып орнатқан. Бұл таста Әлекең туралы қазақтың панасы болған, данасы болған, ұлт азаттық күресінің қайраткері деген сөздер жазылған. 1963 жылы сол кездегі аудандық партия комитетінің хатшылары осы мазарға келіп, тастағы жазуды оқып, мынау буржуазиялық ұлтшыл идеяны дәріптеген тас, сондықтан да мына тастың бетіндегі жазудың бәрін түгел шауып өшіріңдер деп тапсыра берген. Өйткені Совет одағы, Советтің коммунистік билігі алаш қозғалысының көсемі, қазақ көсемі 20-шы ғасырдағы қазақ ұлтының көсемі Әлихан Бөкейханнан тірі күнде қалай сескенсе, ол айтқанда дарға асылғаннан кейін одан бетер қорыққан. Өйткені
егер Әлекеңнің жерленген жері халыққа мәлім болса, халық басына барып тағзым етіп рухтанады деп сескенген. Москвада сол Дон қабіріне барып, онда да сол қабірдің басқарушысы, яғни соның директоры дейді, сол кісіден барып, сізде осындай азаматтар атылған, осындай жерленген екен бар ма деген кезде, оның өзінің архиві бар екен. Сол архивті бізге ұстатты, онда үлкен-үлкен журналдар соны ақтарып отырып, жаңағы жылдарымен қарап отырсақ, ол жерде де біздің Әлихан Нұрмұхамедұлының жерленгені туралы мағлұмат бар екен. Қазір жұмсарты бауырластар зираты деп атаймыз. Өйткені дәл осы алақандай жерге, 2-3 метр алақандай жерге 5000-нан астам адамның, айтқанда сүйегі емес, өртенген сүйегінің күлі жерленіпті. Бұл 1935 жылдан 38 жыл аралығында атылған 5000-нан астам. Ол жерге жерленгенде, оны совет дәуірінде НКВД-нің жендеттері, ол жерде нөмірі бірінші шұңқыр, яма номер 1 деп атап келген. Бұл шұңқырға сол кезде совет одағының ең маңызды деген басшылары, мысалы маршал Тухачевский, Авель Янукидзе, сол кезде бүкіл ресейлік коммунистік партияның, большевиктік партияның хатшысы болған, Сталин жақын үзеңгілесі Авель Янукидзе, Қазақстанды біраз басқарамын деп қазақты қансыратқан партия басшыларының бірі Левон Мирзаян, маршал Тухачевский, Камкор Эйдеман, тағы басқа армияның ең жоғарғы басшылары, армия мен компартияның ең бірінші басшылары жерленген. Оның ішінде Әлихан мен Нығмет Нұрмақұлы жерленіпті. Биліктің асыққаны соншалықты үкімді 27-ші 47 күні шығарады. Сол күні үкімді жүзеге асырады. Сол күні бұлардың сүйегін өртейді. Сол күні сол шұңқырға, нөмірі бірінші шұңқырға барып күлін шашады. Сол шұңқырды совет одағының өзі келмеске кеткенше жасырып келген. Оның басында қарасақ, белгісі жоқ екен. Содан кейін келіп, осы Қарағандыда үлкен шеберханада соның жаңағы белгісін жазып, оған Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейханов туған жылы және қайтыс болған жылы, сонымен қоса оның жанында жаңағы Нығмет Нұрмақовтың екеуінің суретін салып, астына сол жылдары өзіміздің ақиық ақын Қасым Аманжоловтың 100 жылдық мерейтойы отырған, сол кісінің «Әй тәкаппар дүние, мағанда бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы» деген жыр жолдарын жаздық. Бізге бір сол бұл кісілердің образын ашуға, бұл кісілердің жағы ел алдындағы қазақтың баласы деп көрсетілетін сондай бір үлкен философиялық мәні бар. Енді Әлекеңнің туып өскен әлеуеті өзі қазаққа белгілі. Бұл Жәнібек ханнан тарайды. Жәнібектен Қасым, Хақназар, одан Барақтан кейінірген, Барақ сұлтаннан осы Бөкейден Нұрмағамбет, одан жаңағы Әлекең ғой. Әлекең өзі төре тұқымынан шықса да, өзін ешқашан қазақтан білмеген. Онымен қоса Әлекеңнің айтқан сөзі бар. Бұл төренің қазақ алдында борышы бар деп. Бұл өңірдің Ақтоғай атануының түп төркіні біздің Солтанғазы бабамыз мынау Ақтоғай ауданының орталығының орналасқан жеріне қалың қайың орман отырғыздыртқан екен. Солтанғазы Әлиханға жақын туысы. Біздің әкеміз Солтанғазы Бөкейханның 5-ші әйелінен туады. Мен сол Солтанғазының ұрпағымын. Ал Әлекең батырдың 2-ші әйелінен 4-ші ұрпағы болып келеді. Сарытерек тоғайындағы ең үлкен алып қасиетті алып терек, бұл көп ғасырлар өмір сүрген терек. Бір уақыттарда 60-70 жылдары бұл терек өртеніп, бұның орнында қазір міне көріп тұрғандай қабырғаны қалған. Енді міне қараңызшы, мына жерде теректің осы мынау қақ жарып ортасынан, мынау бұтағының орнының ортасынан мына жас терек өсіп тұр. Енді бұл өмір деген мынау жас ұрпақпен сабақтасып жатыр деп осы тарихқа келешегі деп енді ойлаймыз осы.
Желтаудың бауырындағы Жекежал деген жер әлекеңдердің ата-бабаларының қыстауы. Мына тұрған тастан қаланған үйлердің орны 1840 жылдың бас кезінде салынған. 1866 жылы осы жерде әлекең туған. Әлекеңнің балалық шағының бәрі осы жерде өткен. Әлихан, біздің бүкіл асқымызды ұтып алдың ғой. Ешкімнің ақысын жемеймін. Мә, алыңдар асықтарыңды. О, Әлихан, рахмет. Тастан құрылыс салып, бір сондай енді құрылыс жасағандай болып, ана сол тастың, сол өсімдіктердің, соларды зерттегендей болып, өзі жас кезінен ойнағанда солай ойнайды екен. Тастың үстіне шығып отырады екен тауда көбінесе. Ана тас әлекеңнің отырған мынау көкжиекке қарап мынау қазағының болашағын армандап отырғанда мынау тобылғы мынау қараған соғыстың аяғын жырып жүгіріп өткен жерлер осы. Әлихан біріншіден мектепке кеш барған адам. Кәдімгі өзі мектепке өте кеш барған, себеп жағдайға байланысты. Екінші, Әлихан жоғары оқу орнына да бүгінгі күнмен салыстырғанда кеш түскен адам өзінің. Бірақ Әлиханды әрине қазақтың тағдыры, қазақтың сұранымы шығарды. Мына аңызға айналып кеткен бір оқиға бар. Әлихан жаңағы орман шаруашылығы институтында оқып жүрген кезде Әлиханның бір намысқа тырысып, қазақтың намысына тырысып бір үлкен тасты көтеруі. Осының өзі Әлиханның кейін сол кезде сіңірі үзіліп кеткен құсайды бір аяғының. Сол айтады, мен сол намысқа тырысып оны көтерген, мен көтерген жоқ, оны көтерген қазақтың намысы көтерді деген. Кейде мына Үндістанның мысалы Махатма Ганди бастаған қозғалысына біз таң боламыз. Бірақ сол Махатма Гандиден бұрын ешбір қарусыз, күш қолданусыз қазақ мемлекетін қайта қалыпқа келтіру қозғалысын ойлап жүзеге асырып кеткен Әлихан бастаған қазақтың алар зиялылары. 17-ші жылға дейін, мына 17-ші жылдың ақпан айында Ресейде самодержавиялық билік құлап, орнына уақытша үкімет келген кезде Әлихан бастаған алаш зиялылары бірден бір емес бір жылдың ішінде, жарты жылдың ішінде екі жалпы қазақ съезін өткізіп, онда жалпы қазақ съезін өткізгенде бұл мына Ресей империясының, бұрынғы Ресей империясының алдыңғы зиялы қауым бастаған жаңа үкіметіне талап қойды. Ресей мемлекеті бұдан былай федеративтік, парламенттік, демократиялық мемлекет болсын. А қазақ мемлекеті осы Ресей империясының Ресей құрамындағы федеративтік, демократиялық, парламенттік Ресей республикасының құрамындағы автономиялық, өзін-өзі басқаратын ұлттық автономия болсын деген. Сөйтіп 17-ші жылдың 5-ші, 12-ші, 13-ші 90 аралығында Орынборда болып өткен екінші жалпы қазақ съезі осы бүгінгі қазақ мемлекетінің іргетасын қалады. Сөйтіп мысалы бір жағын ойлап қарайық. 17-ші жылдың 90-ында алаш автономиясы құрылған болса, ұлттық территория автономиясы құрылған болса, ол автономия 26-ші жылға дейін өмір сүрді. Бізде бір стереотип бар да, жаңағы трафарет, Ленин керемет деген сияқты. Мен жасы салыстырып көрдім, сіздер тыңдаңыздар. Экономика мәселесін мен қысқа айтып отырсайын. Экономика мәселесіне Ленин айтады, біз дейді жеке меншікті жоямыз да, оның орнына жалпы ұлттық деген бір меншікті орнатамыз дейді. Ол адам түсінбейді не ұлттық екенін. Адам сөйлейді, неткен меншік екен. Әлихан Бөкейханов айтады, жеке меншік жоймау керек дейді. Себебі жеке меншік ол экономиканы кәдімгі сүйрейтін локомотив дейді. Саяси билік келгенде Ленин айтады, бір партияның билігі болу керек дейді. Әлихан Бөкейханов айтады, жоқ дейді. Бізге дейді, қоғам даму үшін бізде көп партиялық жүйе болу керек дейді. Көп партиялық жүйе. Яғни қазіргі біз конституция бойынша болып отқан жағдай ғой. Сосын Ленин айтады, біз дейді, пролетариат диктатурасын орнатуымыз керек дейді. Ленин айтады, ол неткен сұмдық дейді. Қалай дейді, бірде бір тап бүкіл қоғамға өзінің үстемдігін жүргізуі мүмкін дейді.
Ленин айтады, біз жаңағы партиялық көсемдерді сайлауымыз керек дейді. Әлихан Бөкейханов айтады, Алаш партиясының программасын бірінші пункті қараңыздар, біз дейді сөз жоқ елімізге дейді, президенттік билік енгізуіміз керек. Кәдімгі жазылған ол. Екіншіден дейді, оны бақылайтын кәдімгі халық сайлаған учредительный собрание болу керек, яғни парламент. Яғни біздің қазіргі осы Қазақстанның құрып отқан саяси жүйесі, экономикалық негіздерін көбін Әлихан Бөкейханов айтып кеткен болатын. Қазіргі Орта Азия мемлекеттерінің бәрі өмірге келуі үшін алаш қайраткерлеріне дән риза, осы күнге дейін алғыс айтып өту керек. Ойлап қараңыз, өзбек ССР 24-ші жылы құрылды. Түркменстан 24-ші жылы құрылды. Қырғызстан, Тәжікстан 24-ші жылы құрылды. Түсіндіңіз ба? Ал қазақ автономиясы 17 жылдан бері өмір сүріп келді. Міне тек алаш автономиясы құрылғаннан кейін ғана басқа Орта Азия мемлекеттерін құруға тура келді, мәжбүр болды. Өйткені олар құрмаса, бүкіл Орта Азия халықтары қазақтардың билігінде болатын еді. Орта Азия кеңістігінде қазақ қайраткерлерінің алдыңғы қатарлы қазақ қайраткерлерінен тәжірибелі білімді азамат болған. Бір 1919-20 жылдары Алашорда үкіметі тарағаннан кейін 21-22 жылы 2 жыл бойына Әлекең тура осы ауылда қыстауында болған. Бір қасиеті мына тұрған екі бөлмеде ол кісілер осы жердегі кедей кепшіктердің бәрінің балаларын оқытқан. Жеті қарақшы немесе Кавказ тұтқыны Қажымұрат, кімнің Гидема Пасанның мәселен Симонның әкесі, сонда әдебиеттерді аударған. Сонымен қатар Әлекең астрономия әліппе дейді. Әліппе дейміз. Астрономиядағы жұлдыздар, басқа планеттер туралы керемет француз астрономы болған Фламарион Кемаль, Камиль Фламарион соның шығармасын аударған. Жердің қысқаша тарихы, тағы басқа. Айтқанда қазақтың енді қанат жайып келе жатқан орта мектебіне арнап қаншама оқулықтармен пәндерге қатысты оқулықтар оларған. Бұл жерде Әлекеңнің өзінің әкесі Нұрмұхамет тұрған, Нұрмұхаметтің әкесі Мырзатай тұрған, және Әлекеңнің бауырлары Әзіқан, Тәтіқан, Базылхан, барлығы Нұрбек деген қарындасы барлығы осы жерде осы қыстауда туып, өмірге келіп, ер жетіп, өздерінің қарапайым өмірлерін өткізген. Мен бала кезімде Әлеханның туысқандары Сымақан атаны, Жәңгір ағатайды, ол кісінің жаңағы бірге туған апасы Нұрбек деген әжені көзімен көрдім. Нұрбек әжеміз өзі төре тұқымына лайықты, өте жаңағы адуынды, қасиетті, кимешектің сыртынан әдемілеп, кестелі тақия киетін, өте ерекше адам болды. Бала кезімде енді өзімнің көзіммен көргенім. Сол кісі, одан кейін Сымақан әкеміз, енді ол кісі бертін кегенше осы елде болды. Ол кісі өз ақ көйлек киіп, сондай сәнмен басына аппақ тақия киіп жүретін. Енді ол кезде біз кішкентай баламыз ғой, бірақ ол кісіні бір сондай ерекше қасиеті бар адам екенін білеміз. Бірақ ол кісілердің біз Әлихан Бөкейхановтың туысқандар екенін ол кезде білген жоқпыз. Өйткені ол кезде Бөкейхан ұрпағы деген сөзді айтқызбайтын. Біз өзіміздің де Бөкейхан ұрпағы екенімізді бертінде ғана білдік. Менің әкемнің інісі Бейбіт деген болады. Ол кісі, менің әкем осы Әлекеңе шөбере болып келеді. Сол әкемнің інісінің қолында сол Әлекеңе жазылған ба, Әлекең жазған ба, хат бар. Бұл өзі қастерлі дүние, атадан бабаға сақталып келе жатқан. Біз бұны өзіміз ашып көрген жоқпыз. Мен өзім бірінші рет осы қазір алайын деп тұрмын. Ақ материалға орап қойған ғой ол кісілер. Ол кісілер ештен айтпаған бұл туралы. Менің әкеме де ештен айтпаған, даже дорбада екен. Мен даже көрген де емес, бірінші ташайын деп тұрмын, бісмілла. Мынанда Құран кітапшалары бар дедімін. Құран кітапшалары ғой, мына верні. Мынау, наверное, расписка бар деген сияқты болған ішінде. Мынау ғой, да верні. Арабша жазылған. Біз білмейміз де оқып. Арабша түсінбейміз де, кім жазылғанын да білмейміз бұның, кім жазғанын да білмейміз. Может, ол кісі жазып кетті, может, Сымақан деген кісі жазып кетті дейді. Біздің әкемізге қалдырған,
біздің атамызға. Бірақ атамыз бұл туралы бізге іштен айтпаған. Балаларына кесірдет деп қорққан да шығар. Санкт-Петербургта үлкен ұлттық мұражай, архив ашылды. Жаңа ғимаратқа көшті, бұрын ескі ғимаратта отыратын. Сонда біздің Әлекеңе байланысты бір үлкен іс бар екен. Онда сол кісінің жаңа орман шаруашылығын институтын бітіріп, сол 5-6 жылда жүрген не істегені, қайда жұмыс істегені, оның дипломы сол жерде сақталған екен, соны қарап шықтым. Және дізбеден қарап отырған кезде осы бір уақыт сол өмірбаян зерттеп жүрген ғалымдар кішкене белгісіздеу деп айтатын, мен соларды соларға жаңа көшірмесін жасап, соларға беріп айттым, мен соны қарап отырыңыздар. Оны ғылыми негізге оборотқа енгіздіріп, соны керектеріңізге жаратсаңыздар деп бір-екі мақалада шығардым сол төңіректе. Мен ойлаймын, әлі де көп ізденіс керек сияқты. Әлихан шындыра мына энциклопедиялық ғалым болды. Оның ішінде ойлап қарасаңыз, қазақтың тарихын, этнографиясын, әдебиетін, экономикасын, экономика болғанда қазақтың халық шаруашылығы, төрт түлік малы туралы жеке-жеке монография жазып қалдырған. Қазақтың қой тұқымдары мен қой шаруашылығы, қазақтың ірі қара мал шаруашылығы, қазақтың жылқысы туралы, қазақтың сосын жер пайдалану дәстүрі мен тәжірибесі. Айтқанда, бұл Әлекенің сол заманда жазып қалдырған дүниесін совет дәуірінде қаншама адам ұрлап, жымқырып, сөйтіп диссертация, докторлық, тіпті академ болып кеткен кісілер бар. Табын-табын сиырдан, отар-отар қойдан қайыр болмайды. Болашақта белгілі жерге тұрақтап, үй салып, егін салыңыздар. Жоңышқа егу керек, астық егу керек. Мынау Тоқырауын өзенінің бойына су диірмен орнату керек. Сөйтіп өз күндеріңізді өздеріңіз көрудің амалын қарастырыңыздар. Сонда келе жатқан қауіп-қатерден құтылудың бірден-бір жолын табатын боласыздар деп ақыл кеңесін берген. Қазақ газетінің сол 5,5 жылда шыққан 260-тан сәл астам нөмірін ақтарып қарасаңыз, Әлиханның 300-ден астам мақаласын табасыз. Сол кез Әлиханның кезгеген мақаласын оқып қарасаңыз бар ғой, ол Әлекенің әрбір сөзі, әрбір сөз орамы осы бүгінгі бізге, қалай десем, бізге ұран немесе бір сілтеме жасайтын, жол көрсететін сөздер, тарихи сөздер, әрқайсы қанатты сөздер. 100 жылдан жуық уақыт бұрын айтқан ғой Әлекең, қазақтың жерінен шыққан әрбір килограмм темір қазақтың кеудесіне түйме болып қадалу керек. Қазақтың қойынан өндірілген әрбір жүн, килограмм жүн қазақтың үстіне костюм болып, шекпен болып киілу керек деген. Мінекей осындай тағылым сөздер айта берсе, осылардың осындай елінің, жерінің болашағы үшін, тәуелсіздік үшін армандап кеткен ойлары көп. Сол ойлары қазір Құдайға тәуба, біздің егемендігіміздің, жаңа айттым, тәуелсіздігіміздің арқасында, елбасымыздың ұлт көшбасшысының арқасында іске асып келе жатыр біртін-біртін. Мынау жердің бәрі бұрын топырақпен көміліп қалған болатынды, арнайы бригада жұмыс жасап, мына мамандар топырақтан аршып, алғашқы қабырғасының қалпына келтірді. Ендігі мақсат бірте-бірте осы қыстақты ең алғашқы қалпына келтіру. Әрине, ол үшін мемлекеттің қаржы бөлінбейді, жергілікті қайырымды жомарт азаматтардың көмегінің арқасына сүйеніп, ауданымыздың жастары келешекте осыны қалпына келтіреміз, және жаңағы өздерің шыққан анау қасиетті қаратасқа баратын жерге қашап тұрып, адамдар жүретін қолайлы жол саламыз деген бағдарламамыз бар. Атқарушы билікті қарап қоймау керек. Атқарушы билік арнайы қаулы шығару керек. Себебі Әлиханның 150 жылдық мерейтойы, біз мерейтойлық бір даталар бар, соған өте сәйкес келеді. Дәл сәйкес келеді. Сондықтан біз 150 жылдығын атап өтуге бір қаулының қажеттігін байқаймыз. Ал екінші, одан арғы 17-ші жылы экспо жылы бізде Алаш автономиясы мен Түркістан автономиясының 100 жылдығы. Бұл аяда да Әлиханның еңбегі, мұрасы насихатталуы тиіс. Мемлекеттік жоба, мемлекеттік үлкен шаралар атқарылуы керек. ...98 жылдардағы экономикалық дағдарыстарға қарамастан осы алаңда бұрын тұрған күнгөсеміз өкпеген Лениннің ескерткіші алынып, ол ескерткіштің орнына Әлихан Бөкейхановтың, Әлімхан Ермековтің, Жақып Ақбаевтың
бейнелері сомдалған тұғырлы ескерткіш республикада тұңғыш рет орнатылды. Бір ғана Қарағанды облысының Ақтоғай ауданынан 231 адам репрессияға ұшыраған болатын. Олардың барлық жазығы Алаш арысы Әлихан Бөкейханмен байланыста болған екен. Бұлардың Алаш арысы Әлиханның төре тұқымдарын жатқан зиратқа кейіннен НКВД-ның ғимараты салынған болатын, сол зираттың төбесіне. Қазір ол жерлерде сол ауданнан қайтыс болған азаматтардың тізімі барлығы жазылып тұр. Жаңағы 231 адамның ішінен 36 адам ату жазасына кесілген. Оның ішінде Әлихан Бөкейхан да бар. Әлекен бомбыда 14 жыл қызмет істеген кезінде арасында жыл санап ауылға келіп тұрған. Сол ауылға келген кезінде Әлекен мына тараптасқа мініп Әлекенді жаңағы өзінің ата мекені Желтаудан, сонда қыстауынан ат қосшылары Қарқаралыға дейін, одан әрі Семейге дейін апартасып отырған. Мынау тарантасқа қос пара ат жеккен, сол атпенен жүрген. Сол кездегі ең тиімді жол қатынасы осы тарантас болған. Сол сияқты Әлекеннің осы тарантаспен тасыған үш ат кешісі болған, ат қосшысы болған. Оның біреуі Семейде болған Рамазан деген ақсақал, ол кісі жүзге келіп қайтыс болды. Екіншісі, мына тұрған осы мына тарантастың иесі Сәдуақас деген кісі. Бұл кісі Әлекенді жаңағы мына тұрған Желтаудан Қарқаралыға, Қарқаралыдан Семейге дейін апарған. Сонда ауылдағы ат қосшысы Әлекеннің. Үшіншісі Базай деген кісі. Ол кісі Әлекеннің ұзақ жылдар ат қосшысы болған адам. Осы үш адамның үшеуі де Әлекеннің арқасында Алашқа мүше болған. Алаш орданың мүшесі болған. Мен 1993 жылдан бастап Ақтоғай ауданының Қаракесек Сарын деген шежіресін жаздым. Ескі кітапқа. Бір ақсақалдарған сөйлескенде осы Әлихан қандай адам еді деп сұрадым. Әлихан Семейден Қарқаралға келіп, сонда мен оның атшысы болып едім дейді жаңағысы. Аты Рамазан деген ақсақал. Ол енді жүздің мөлшерінде келіп қайтыс болды. Соның атшысы болып жүргенде деген атты далаға барып түнде жайып келу үшін маған отырған орнынан ұшып тұра келіп киіп жүрген саптама етігін берді. Аяғың тоңып болады түнде. Мына етікті ки. Өйтпесең оның малды баға алмайсың деп сонда осындай кішіпейіл адам еді. Соңғы деректер бойынша Қазақстанда дүниеге келіп жатқан ұл балалардың көбісінің аты Әлихан екен. Ертең сол Әлихан 17-ге келеді, кәмілеттен асады. Сол кезде ол мен кіммін деп өзін өзі сұрақ қояды ғой. Бірден барлық нәрсені халыққа ұғынықты етіп айту да мүмкін емес. Халықтың өзі түсінетін кезеңі, соны сіңіретін кезеңі, сол сіңіру арқылы оның еңбектерін байыптайтын кезеңі келеді. Тарихымыздан Алаш тарихын біз тастай алмаймыз, оны тарихымыздан алып тастай алмаймыз. Ерте ме кеш пе Алаш тарихы бәрібір жарқырап шығады. Өйткені ойлап қарасаңыз, бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның былай айтқанда мемлекеттік баянды болып нағыз осы әлемдегі бәсекелестік қабілеті зор 30 мемлекеттің қатарына қосамыз дейік, қазаққа не жетпейді? Қазаққа ұлттық идея, ұлттық идеология жетпейді тұр. Біз ол идеологияны қайдан аламыз? Біз алыстамыз демей қояйық, ол өзіміздің бойымызда, оның өзіміздің қанымызда бар. Ол не? Ол Алаш идеясы. Алаш деген сөз ол қазақ деген сөздің баламасы.